Амансыздар ма, ардақты ағайын, бұл тікелей эфирдегі дәрігер кеңесі бағдарламасы. Студияның бүгінгі қонағы терапевт-дәрігер Эльмира Талғатқызы. Қош келдіңіз. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе. Бүгінгі күнді ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев аза күнді деп жариялады. Соған байланысты жақыннан айырылған қазақстандықтарға Жетсу телеарнасы жұмының атынан қайғыра көңіл айтамыз. Бағдарламаны бір минут үнсіздікпен бастасақ. Жазмыштан озмыш жоқ дейді қазақ, тірі адам тіршілігін жасайды. Дәл қазіргі уақытта бәріміз денсаулық майданында өз денсаулығымыз үшін күресіп жүрген секілдіміз. Денсаулықтарыңызға байланысты сауалдар болса, біз тікелей эфирде жұмыс жасайтынымыз тағы бір мәрте естеріңізге салам. Тікелей эфир нөмірі 4017-57, қала коды 878-82. Және де сонымен қатар WhatsApp желісі де жұмыс жасайды, хабарласыңыздар. Енді терапевт мамандар, Эльмира ханым, жалпы терапевт мамандар, бұл қандай жағдай болса да алғы шепте жүретін мамандық, я, басы ауырып балдыры сыздаған адам ең бірінші сіздерге келеді. Оларда қандай жаңағы ауру бар диагноз қойып, оны арғарай жолдама беріп жіберу сіздердің міндеттеріңіз. Қазіргі кезде сіздер қалай қорғанып жатсыздар? Қазіргі қиын кезеңде осы терапевт дәрігерлеріне жауапкершілік артылып отыр. Біз ол жауапкершілікті сезініп отырмыз. Және де сол жауапкершілікті сезінгендіктен соған сәйкес қызмет атқарудамыз. Сол мақсатта Ескелді ауданы Бақтыбай ауылында дәрігерлік амбулаторияда 80 төсектік провизорлық бөлім ашылған болатын. Сол жерде бөлім қазір қызмет атқаруда. Және де медициналық қызметкерлер өз деңгейінде өз шеберліктерін қосып сол жерде қызмет атқарудамыз. Бұл бөлімнің мақсаты науқастар, температурасы жоғары науқастар келіп түседі. Біз ол кісілерді қарап, коронавирус инфекциясына ПЦР анықтап, рентгенге түсіріп, диагноз қоюда көмектесеміз. 3-4 күннен кейін ПЦР анализ дайын болғаннан кейін, егер де инфекция анықталған жағдайда, Талдықорған қаласына инфекциялық ауруханаға жібереміз. Ал егер коронавирус инфекциясы анықталмаса, яғни теріс нәтиже көрсетсе, онда ол кісілер біздің провизорлы бөлімде арғарай ем алады. Провизорлы бөлімде барлық сақтық шаралары барлығы қарастырылған. Әкімшіліктің бұйрығымен науқастарға 4 реттік тағам қарастырылған. Және де біздің медициналық қызметкерлерге өзіміздің аурухананың ішкі бұйрығымен 4 реттік күшейтілген құнарлы тамақтар қарастырылған. Бұл енді науқастарға, иә? Өздеріңіз қалай сақтанып жатсыздар? Өйткені ағалдарыңызға келген әрбір адамды сіздер әлі білмейсіздер ғой, ода вирус бар ма, жоқ па? Сақтық шаралары. Иә, дұрыс айтасыз. Медициналық қызметкерлерге қазір өте қиын. Өйткені бізде де жаңағы инфекцияны жұқтыру қаупі өте жоғары. Біз де білмейміз, кімде қай науқастарда, мысалы, оң нәтиже береді, қай науқаста теріс нәтиже береді. Сондықтан бізге де өте қиын. Бірақ сол себепті де бізге сенім артқандықтан, жауапкершілік артылғандықтан біз жұмыс істеуге тырысып жатырмыз. Бізде арнайы өзіміздің жеке қорғаныш костюмдеріміз бар. Сол костюмді кию арқылы, ол енді костюмдер шынымен өте ыңғайсыз, ауа өтпейді. Бірақ та соның бәріне шыдап біз қызмет атқарып жатырмыз. Сонымен қатар құрамда спирті бар антисептикалық ертінділермен қолымызды өңдеп, енді барынша сақтық шараларын сақтауға тырысып жатырмыз. Өйткені бізде де жақын адамдарымыз бар, отбасымыз бар, соларға жұқтырып алмау қауіпінде мақсатында
барлық сақтау шаралары қарастылып жатыр. Сіздер ауырмаңыздар. Енді бізде WhatsApp желісі жұмыс жасайды дедік қой. Алғашқы хабарлама келіп түсіпті, сәлеметсіздерме. Менде дәм сезу және иіс сезу жоқ болып кетті, 6 күн болды. Басқа температура, жөтел, ештеме жоқ. Не істеуім керек, жауап берсеңіз. Рахмет сұрағыңызға. Қазіргі таңда бізде осы Алматы облысы аумағында карантинді шараларды күшейту мақсатында бұйрыққа сәйкес бізде мобильді топ деген ашылды. Мобильді топта бір учаскелік дәрігер және екі мейірбикелер қызмет атқарады. Тұрғылықты мекен жай бойынша осы мобильді топтың негізгі мақсаты әр дәрігер және екі медбикелермен өзінің тұрғылықты мекен жайындағы науқастарға жаңағы симптомсыз белгілері бар, жедел респираторлы белгілер, аурулар анықталса, егер белгілері, сол тұрғылықты мекен жайын бойынша дәрігер барып қарайды. Егер де температура болмаса, жөтел болмаса, яғни симптомсыз белгілері болып коронавирус инфекция анықталса, онда жаңағы дәрігер үйіне барып, күндізгі стационар ашылып, барлық қызметтер көрсетіледі. Демек енді бұл кісі бізге учаскелік дәрігеріне хабарласу керек. Хабарласу керек. Енді сіздердің мамандыққа қайта оралайықшы, қауіпті тұстары қандай? Жаңаған айтып өтті, қауіпті түстері өте жоғары. Егер де сақтық шараларын дұрыс қолданбасақ, осы инфекцияны жұқтырып алуымыз қауіпі өте жоғары. Бірақ та енді барынша бізге артылған сенім үшін жауапкершілік үшін біз жұмысты атқарамыз, қызмет атқарамыз ары қарай. Қанша жерден қауіпті болса да дейсіз. Қазіргі кезде адамдар жаппай ауырып жатыр. Тіпті кейбіреулер, кейбір дерек көздері 80-90% ауырады деп айтып жатыр. Бұл біз нен ескермей жатырмыз? Біздің организміздің иммунитетіміз тым әлсіз бе? Әлде біз шынымен ақ жаңағы сіздер нұсқаулық берген сақтық шараларын дұрыс қолдана алмай жатырмыз ба? Неге бірден қаптап кетті? Дұрыс айтасыз, қазіргі кезде коронавирус инфекциясын таралуы өте жылдам жүріп жатыр. Оған ең біріншіде әр адам, әр науқас жеке басының гигиеналар ережелерін сақтамауынан болып жатыр. Яғни барлық жерде де қазір ақпараттар таратылып жатыр. Бұл яғни ауырған науқаспен жақын қарым-қатынаста болмау, күнделікті гигиеналық ережелерді сақтау, яғни қолын 20 секунд кемінде сабынмен жуып тұру керек, үйді желдетіп тұру керек, көпшілік орындарға бармау керек. Егер енді қажеттілік туып жатса ғана, көшеге бір реттік бетпердені киіп, және оны 2-3 сағат сайын ауыстырып отырып қане сақтық шараларын сақтау қажет болады. Жалпы бетперде деп айтып өттіңіз ғой, жалпы бұны кімдер кию керек? Кейбір мамандар айтады, ауырған адамдар кию керек дейді, ал енді бірі ауырмағандар да кию керек дейді. Я, ондай да нұсқаулар болып жатыр. Бетпердені бір реттік негізі, егер де жедел респираторлы аурудың белгілері байқалса, адам өзіне жауапкершілікті алып, өзі міндетті түрде тағу керек. Және де жабық ғимараттарда міндетті түрде тағылу керек. Сонымен қатар 2-3 сағат сайын бұл бетперде бір реттік ауыстырылып тұруы қажет. Ауырған адамда, ауырмаған адамда. Иә, тағу керек. Солай, ал қолды міндетті түрде антибактериалды сабынмен жуу керек пе? Әлде кез келген сабын бола бере ме? Кейбіреулер мысалы қара сабын қазір пайдалы деп жатыр. Сіз қандай кеңес бересіз? Қазіргі кезде иә, қара сабынның пайдасы бар. Осы жеке гигиенасын сақтауда қолды қара сабынмен 20 минуттан кем болмау керек. Әрбір 20 минут сайын жуып тұру керек. Жоқ, әр жарты сағат сайын кем дегенде 20 секунд жуып отыру керек. Және де құрамында спиртті бар ерітінділер арқылы, яғни антисептикалық заттар арқылы қолды өңдеп отыру керек. Обработка жасап отыру керек, міндетті түрде. Кір қолмен жаңағы бетті, ауызды, мұрынды ұстамай, яғни кір қолмен бетті ұстамау керек. Сол кезде ғана жеке гигиена ережелері сақталып, ауруды жұқтырмау бар. Ал қолғапты қай уақытта киюіміз керек? Мысалы, әдетте негізі магазиндерге, дүкендерге барған кезде, ол жердегі тауарларда шынымен ақ қанша уақытта сақталады? Көп уақыт, ұзақ уақыт сақтала ма? Негізі енді вирусты зерттеген ғалымдар, вирустың жаңағы салмағы өте ауыр дейді, сондықтан жаңағы заттардың беткейінде өте көп уақытқа дейін сақталады.
сол үшін дүкендерге барғанда, базарларға, көпшілік жерлерге барғанда, міндетті түрде бір ретті қолғаптарды бетпердемен бірге әрқашан кию қажет. Ол міндеттеле ма, жоқ әлде әркім өзінің сақтығы үшін? Әркім өзінің сақтығы үшін, бірақ міндетті түрде киіп жүру керек. Коронавирустан адыраспан мен қойдың майы қорғайды деген болжам бар. Шындыққа жанаса ма? Енді бұл халық емі болып табылады. Біз енді медицинада жүргендіктен көбінесе дәрілердің көмегімен емдеп жатырмыз. Дәрілердің көмегі нәтижесінде жақсы нәтиже береді деген оймен халық емін көп ұсыныс жасай бермейміз шын мәнінде. Егер де қандай да бір температураңыз көтеріліп, жөтел болып, аурудың белгілері байқалса, міндетті түрде 103-ге звондап, немесе учаскелік терапевтке телефон соғу арқылы бізде және де қабылдау бөлімде фильтр деген жұмыс істейді. Сол фильтрге жеткізілетін болады. Сол жерде ары қарай провизорлық бөлімге не болмаса, үй жағдайында мобильді топ жұмыс істеу арқылы медициналық көмекті өз деңгейінде ала алады. Ал вирус балаларға жұқпайды дейді, рас па? Вирус негізі 5 жасқа дейінгі балаларға өте қауіпті болып есептеледі. Қауіпті? Өйткені ол балалардың иммунитеті әлі дамымаған. Енді балаларда бірақ жеңіл дәрежеде өтіп жатыр дегенде ұсыныстар бар. Болжамдар, е? Болжамдар бар. Енді бізде провизорлы бөлімде осы күнге дейін балалар пісіп көрген жоқ. Шын мәнінде ересек адамдар, көбінесе қарт адамдар, созылмалы аурулары бар адамдар және иммунитеті төмен, яғни онкологиялық аурулары бар, аутоиммунды аурулары бар, науқастар өте жиі кездесіп жатыр. Созылмалы аурулары бар. Енді ондай науқастар қазіргі кезде қандай сақтық шараларын жүргізу керек? Енді олар жай адамдардан қарағанда көбірек сақтану керек шығар. Дұрыс айтасыз, ол кісілер созылмалы аурулары бар, қосымша аурулары бар науқастар, бұл кісілер қауіп қатер тобына жатады. Сондықтан бұл кісілерге ерекше күтім керек. Өздерін күту арқылы, өздерін сақтау арқылы ғана жаңағы осы инфекциядан құтыла алады деп айтуға болады. Ерекше күтім дегеніміз? Үй жағдайында жаңағы айтқан гигиеналық ережелерін сақтау, иммунитетті күшейтетін витаминдер қолдану және де құнарлы тамақтану керек. Біз осы көп жағдайды айтып жатамыз, иммунитетті төмен кезде жаңа вирус тез жұғады деп жатады. Бірақ иммунитетті көтерудің қандай жолдары бар? Қандай жолдарын ұсынасыз? Иммунитетті көтерудің жаңағы әртүрлі витаминдер керек, қоректік заттар және де құнарлы тамақтану. Құнарлы тамақ дегеніміз не? Кейбіреулер айтып жатады, мысалы, майлы тамақ жеуге болмайды, денсаулыққа зиян деп жатады. Немесе кейбіреулер С витамині организмде жетіспегендіктен иммунитет төмендейді деп жатады. Сіздің ойыңызша? Қазіргі кезде де дұрыс айтасыз, С витамині барлық дәрігерлер тағайындап жатыр, ұсынып жатыр. С дәрумені бар витаминдерді, яғни дәрілерді қолдану керек. Және де өзіміздің құнарлы тағамдарымыз, сол қазақтың тағамдары, ет, сорпа, қымыз, шұбат деген сияқтылар қазір жоғарғы ұсынысқа ие болып отыр. Сұранысқа ие. Сұранысқа. Біз бәлкім коронавируспен қыста ауырып кеттік, сондықтан уайымдайтын ештеңке жоқ деп жаңағы жайбарақат жүргендер бар. Жалпы бұл вируспен ауырған адам екінші қайталап ауыра ма? Ондай нақты келісіп айтылған ондай ұсыныстар жоқ. Өйткені кез келген адамның өзінің иммунитетіне байланысты, организміне байланысты. Егер де ауырып кеткеннен кейін де антидене түзілмей, қайтадан вирусты жұқтырып алу қаупі бар. Сондықтан карантин шараларын қолданып, жеке гигиена сақтау қажет. Ал екі қабат әйелдерге қаншалықты қауіпті? Оларды қалай бақылап жатсыз? Дұрыс айтасыз. Екі қабат әйелдерде қазір иммунитеті төмен адамдар қатарына жатады. Сондықтан бұл кісілерге де ерекше күтім қажет. Біздің учаскелік дәрігерлерден құралған мобильді топ әр өзінің учаскесіндегі аумағындағы екі қабат әйелдерді бақылау күнде жүргізіліп жатыр. Күнде медбикелер үйіне барып тексереді және де телефон арқылы қашықтықтан қазір кеңес берілуде. Барынша жаңағы вирустан сақтанудың жолдарын қарастырып жатсыздар, е? Енді бүгін біздің эфирімізге келіп, жаңағы сұрақтарға нақты-нақты жауап бергеніңіз үшін рахмет айтам. Енді қазіргі кезде басқа-басқа мамандық, бірақ медицина саласы мамандарының
еңбегі өте зор, я олардың әрбір жаңағы басқан қадамдары, әрбір жаңағы берген жаңағы жолдамалары адамның өміріне кәрімгідей әсер етеді ғой. Сондықтан сол өзіңіздің әріптестеріңізге қандай тілек, не айтар едіңіз? Осы бір қиын кезеңде шынымен де медициналық қызметкерлерге өте қатты күш түсіп отыр. Біз үшін қиын кезең болып отыр. Бірақ сонда да біз өзіміздің халықтың алдында, елдің алдында жауапкершілікті сезініп, бізге деген сенімді ақтау үшін біз қиын кезеңде жұмыс жасап жатырмыз, қызмет атқарып жатырмыз. Осы әріптестеріме осындай қиын кезеңде қиында жан қиярлық жұмыста сәттілік тілеймін, сабырлық тілеймін, шыдамдылық тілеймін, еңбектеріне жеміс, отбасыларына амандық тілеймін. Және де осы қиын кезеңде бәрімізде бір-бірімізге демеу болып, мұқты болайық, негативті ойлардан арылып, жақсы ойларға жүгініп, әрқашанда аман болайық. Және де бәрденді Алланың қалауымен жақсы болады деген сенімге сенейік, бәрі жақсы болсын, бәрімізде аман болайық, сау болайық. Біз медициналық қызметкерлер әрі қарайда қызмет атқаруға тырысамыз, қолымыздан келгенше қызмет атқарамыз. Рахмет, әрдайым халықтың денсаулығын жақсартуда тынбай еңбек ете беріңіздер деген келеді. Ал құрметті көрермен, амандықта әрдайым жүздесек. Сау болыңыздар.